Армысыздар, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді рогаликтер дайындайтын боламыз. Алдымен жылы сүтке ашытқы, шекер, ұн қосып араластырып бетін жауып, оны 5 минут қалдырамыз. Апара ұлғайған кезде жұмыртқа, шекер, сары май салып араластырамыз. Соңынан ұнды қосып, жұмсақ қолға жазбайтын қамыр илейміз. Содан соң бетіне сұйық май құйып, тағы бір елеп жібереміз. Бетін жауып 40 минутқа қалдырамыз жылы жерге. Кейін оны бірнеше бөліктерге бөлеміз. Мен 10 бөлікке бөлдім. Негізі 8 бөлікке бөлсеңіздер өте жақсы болады. Средний рогаликтер шығатын болады. Ұзынша етіп жайып, салмасына нутелла саламыз. Видеодағыдай орап, пышақпен осылай кесіп алсаңыздар да болады. Егер де арнайы жаңағыдай узор кесетін нәрсе болмаса, немесе меңгізген нәрсе болса, онда осындай әдемі формасын келтірсеңіздер болады. Пергамент қағазына төсеп, жұмыртқа жағып, шекер сүйіп шығамыз. Қызып тұрған 100 градус пеште 15-20 минут аралығында пісіріп аламыз. Осымен біздің рогаликтер дайын.